Белгенің алдыңғы қатарлы компаниялары Экспо 2017 халықаралы көрмесіне қатысуға дайын. Бұл туралы Экспо 2017 комиссары мен сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Рәпіл Жошыбаев бастаған топ өкілдерінің жұмыс сапары барысында белгілі болды. Волония аймағының басшылары және іскер азаматтармен өткен кездесуде тараптар арасындағы ынтымақтастық қарым-қатынасты дамыту мәселесі талқыланды. Өз кезегінде Рәпіл Жошыбаев көрмеге дайындық барысымен таныстырып қатысуға шақырды. Бұдан бөлек бизнес саласының көкжиегін кеңейту, инвестициялық климатты жақсарту жайда назардан тыс қалған жоқ. Сондай-ақ қазақстандық делегация жасыл энергетика мен жаңа технологиялар бағытында жұмыс істейтін кәсіпорындарды аралады. Айта кетейік, Экспо 2017 көрмесіне 74 мемлекет пен 13 халықаралық ұйым қатысатындығын растады. Провели ряд презентаций перед бельгийскими компаниями, которые заинтересованы. Бельгиялық компаниялар Экспо көрмесіне қатысты барлық ақпаратпен таныстырды. Қызығушылық өте жоғары. Бельгия тарапы күн және жел энергетикасы бағыты бойынша көп еңбек етеді. Біз үшін бұл өте маңызды әрі қажет. Олар 2050 жылға қарай толықтай жаңартылған энергия көздеріне көшпек. Біз қазақстандық тараппен Экспо 2017 көрмесіне қатысу жайын егжей-тегжейлі талқыладық. Аймағымыз үшін жасыл энергетиканы дамыту басты мәселелердің бірі. Бельгиялық компаниялар көрмеге қатысып қана қоймай, бар жинаған тәжірибесімен бөлісуге дайын.